Жергілікті билік тарапынан жеңіс қаһармандарын құрметке бөлеу ісі жалғасуда. Шымкент қаласы Еңбекші аудандық әкімшілігінің ұжымы қарт майдангер Әдіхан Шілтерхановты 90 жасқа толған торқалы тойымен құттықтады. Ақсақалға құрмет көрсетіп, тарту таралғы табыс етті. Әдіхан Шілтерханов 1925 жылы жарық дүние есігін ашқан Бәйдібек ауданының тумасы. Соғыс басталғанда мен 17 жаста едім. Даңқты Панфилов атындағы 8-ші гвардия құрамында болып, елге ауыр жараланып қайттым. Сөз төркіні осылай басталды. Азамат қазақтың маңдай алды батыры Бауыржан Момышұлы Мәлік Ғабдуллиндермен майдандас болған. Соғыс жылдары Мәскеу, Ленинград, Берлинді азат ету үшін толарсақтан қан кештім, дейді ардагер. Үлкен қуаныш сезіндігі отырмын ғой. Бұл 90-ға дейін осындай жасап жүре беремін деп ойлаған жоқпын. Енді Құдайға шүкір 90-ға келдік. Оның үстіне балаларым, немере шөберелерім бас аман. Соның қуанышы бар. Мынау Балдай Құлбек қызы деген қара қызбен қосылғаныма міне тура 60 жыл болып отыр. Қаруымен қатар қаламында қатар алып жүрді. Қарияның үш бәйтерек, ажалдың ақыры, аталы сөздер, Саттар Ерубаев сынды 15 кітабы оқырман назарына жол тартқан. Елге оралған соң ұстаздық қызмет атқарды. Жауапты деген бірнеше қызметтің тізгінін ұстап, абыроймен атқара білді. Отбасымыз аман, мынау еліміз тыныш, халқымыз бейбіт, өмір сүріп жатыр. Ол аз қуаныш па болды ма? Ол көп қуаныш қой. Е, айналайын Құдай, балаларымызға, немерелерімізге, шөберелерімізге, халқымызға сол ауыр жылдарды көрсетпей, осы бейбіт өмір, өзі егеменде алған елімізде бейбіт өмір сүрсе деп тілейміз Құдайдан. Еңбекші ауданда сол жылдардағы зұлмат соғыстың зардабын тартқан 43 ардагер тұрады. Екі азаматын жоқтап қалған жесір, 2300-ден астам тыл ардагері бар. Жергілікті әкімдік солардың бар қуанышынан қалмауға тырысады. Өйткені ерлікке құрмет, елдікке апарар сара жол. Дидар Өмірзақова, Талғат Елеубеков, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.